Ордабасындағы тауарлы сүт фермасы роботтық технологияны өндіріске енгізді. Бастапқыда сауыншыны құлтемір алмастырған, енді сиырлардың жем шөбінде робот реттейді. Ферма ашылғанда швециялық құрылғымен сүт өндіріп келсе, бүгінде Нидерланд елінен әкелінген робот сауыншылармен жабдықталып жатыр. Өз өнімдерін өңдеуге көшкен өндірістің сүт зауыты тағы бар. Өңірде баламасы жоқ кәсіпорын туралы тілшіміз Нұрбек Байбосын баяндайды. Фермадағы Мажарстаннан әкелінген Голштейн тұқымды сүтті сиырлар тәулігіне 10 мың тонна сүт береді. Қазір қорадағы мал басы өскен. 900-ден астам ірі қараның 400 басы сауылады. Бір құлтемір сауыншы тәулігіне 60 сиырды 3 реттен сауады. Зеңгі баба тұқымы көбейген соң фермада сиыр тұратын кешеннің де саны артқан. Жаңа қораларға Голландиядан әкелінген роботтар қойылыпты. Онда барлығы автоматтандырылған. Бұл бір жағынан сиырлардан сүтті көбірек алуға жағдай жасайды. Ол роботтардың айырмашылығы қазіргі Делаваль компаниясымен ол роботтар біршама арзан. Алдыңғы роботтар 7 минут, 8 минут бір сиырды сауса, бұл роботтар 5 минут сауады. Және бір роботқа 60 емес 70 сиырдан келіп отыр. Енді 4-ші қораға осы 2 роботты қойдық, қазір іске қосып жатырмыз. Алдағы уақытта көңілімізден шықса, біз жылдан жылға сиырымыздың басы көбейгендіктен біз 5-ші, 6-ші қора соғамыз деп жоспарлап жатырмыз. Бұрындары қорада бұл жұмысты әр сағат сайын бір маман атқаратын тұғын. Ал қазір жұмысшының еңбегін мына робот алмастырған. Малшы деп аталатын бұл құрылғы, яғни сиырдың жем шөбін жинайды, тазалайды. Сондай ақ сиырдың дұрыс тамақтануын да қадағалайды. Малшы деп аталып кеткен бұл робот 20 минут жасап, 40 минут қуат көзінен нәр алады. Салмағы 600 кг жететін құрылғы әзір елімізде осы фермада ғана бар. Кәсіпорын қазір өз өнімдерін өздері өңдеуге көшкен. Мұнда айран, қаймақ, құрт тіпті ірімшікке дейін дайындалады. Зауыт тәулігіне 50 тонна сүт өндіруге қауқарлы. Ең бастысы дайын өнімдер таза әрі ешбір қоспасыз. Бұларды 7 мен 15 күн аралығында салқын жерде сақтауға болады. Сүт зауытқа жеткізілгеннен бастап зертхана бақылауында болады. Алдағы жоспарларымыз біздің жалпы зауытта көлемді ары қарай ұлғайту, біздің өзіміздің бөлімімізден ол микробиологиялық бөлімді ашу. Ол біздің жұмысымызды әлдеқайда жеңілдете түседі. Және де ұйытқыларды өндірсек пе деп жатырмыз. Ол біздің тауарымыздың сапасын ұлғайтып, оның өзіндік бағасын біршама түсірер еді. Серіктестік алдағы уақытта бұқтырылған сиыр етін дайындайтын зауыт салуды жоспарлап отыр. Ал түпкі мақсат сан емес, сапаға мән беру дейді кәсіпорын жетекшілері. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Түркістан облысынан.